жапония астанасында жер сілкінді сілкіністің күші бес бүтін оннан үш баллға жеткен абырой болғанда құрбандар мен зардап шеккендер жайлы ақпарат жоқ жер асты дүмпуі токионың портты бөлігінде жетпіс шақырым тереңдікте тіркелген зілзала салдарынан шаһардағы метро қозғалысы уақытша тоқтап қалды кейбір станцияларда экскалаторлар істен шығып жолаушыларға баспалдақты пайдалануға тура келді жергілікті синоптиктер цунами қаупі жоқ деп хабарлап отыр